18 ақпан күні кешкі сағат алтыда сайлау науқанының екінші кезеңі кандидаттарды тіркеу аяқталды абай облысындағы барлық аудандық және аумақтық комиссиялардың дерегі бойынша қазақстан республикасы парламенті мәжілісінің депутаттығына 8 кандидат тіркелді ал облыстық мәслихатқа 50 кандидат қалалық мәслихаттарға 99 кандидат аудандық мәслихаттарға 256 кандидат тіркелген яғни ұсынылған барлық ниет білдірушілер үшін құжаттардың сәйкестігіне тексеру жүргізілді ұсынылғаннан кейін 43 кандидат өз кандидатураларын алып тастады және 21 кандидатура тіркеу үшін қажетті құжаттарды тапсырған жоқ яғни жарна төленбеген және декларация тапсырылмаған қазіргі таңда тіркелген үміткерлер үгіт насихат жұмыстарын бастады айта кетерлігі ең жас үміткер 2003 жылы туған ал ең үлкені 1949 жылы туған барлығы 310 ер адам және 95 әйел адам тіркелген сейчас э, цик провели свое заседание и... орталық сайлау комиссиясында отыр сөтті. кандидаттарды мемлекетті қолдау туралы қаулы шықты бұл парламент мәжілісіне кандидаттарға 950 жүз мың облыстық маслихаттық депутаттарға 550 жүз қалалық және аудандық маслихаттар депутаттарына 350 теңге бөлінеді яғни әрбір кандидат мемлекетті қолдауды тең дәрежеде пайдалана алады бұл қаражаттың барлығы бұқаралық ақпарат құралдарында үгіт насихат жұмыстарын жүргізуге үгіт материалдарын шығаруға және іс шараларды өткізуге сондай ақ көлік шығындарына жұмсалады айта кетейік барлық кандидаттарда тіркеу қорытындылары және басқа да қажетті ақпарат абай облысының аумақтық сайлау комиссиясының сайтында орналасқан аслан ертісбаев ботагөз дандыбаева әділжан семей телеарнасы